Hey peoples, let's start today's lesson. Open your pupils' books at page 26 and 27. The theme of lesson: school rules. Мектеп ережелері. Біз алдыңғы сабақта оқушылар must және mustn't ережесімен таныстық. Must және mustn't істеуге міндетті және істеуге міндетті емес деген сөзді білдіреді. Бұл модальды етістік болып табылады. Бұл негізгі етістіктің алдына қойылады. Мен істеу керекпін, мен істемеу керекпін деген мағынаны білдіреді. Қазір алдыңғы өткен жаңа сөздерімізден бірге қосып, тағы да бір қайталап өтейік. Біріншісін оқып қарайық. We must wear a uniform. Біз форма киюіміз керек. Okay, let's read and choose. Қанеке балалар, оқып таңдаймыз. Must немесе must мағынасына қарай. Chew gum. Chew gum деген оқушылар қандай мағынаны білдіретін еді? Chew gum. Дұрыс айтасыңдар. Chew gum. Сағыз шайнау. We must or mustn't. Қайсын таңдаймыз? Біз істеуіміз керек па, немесе керек емес па? Дұрыс айтасыңдар. Біз сағыз шайнамауымыз керек. Mustn't таңдаймыз. We mustn't chew gum. The next. Shout in class. Shout. Айқайлау. In class. Сыныпта. Біз сыныпта не істеуіміз керек? Айқайлауымыз керек па? Айқайламауымыз керек па? Дұрыс айтасыңдар. Біз айқайламауымыз керек. We mustn't shout in class. The next. We. Біз we. Drop litter. Drop litter. Қоқыс тастау. We mustn't drop litter. Біз қоқыс тастамауымыз қажет. We, біз, be quiet, сабырлы болу. Біз сабырлы болуымыз қажет пе, жоқ па, оқушылар? Қалай ойлайсыңдар? Yes, you are right. We must be quiet. Біз сабырлы болуымыз қажет. The next sentence. We be kind to others. Добрый болуымыз керек басқа адамдарға. Мейірімді болуымыз керек өзгелерге. Біз сонда must таңдаймыз, иә? We must be kind to others. Біз өзгелерге мейірімді болуымыз керек. Келесі. We climb on the desks. Climb on the desk. Climb өрмелеу. Desk дегене оқушылар? Парта, иә? Біз парталарда өрмелеуіміз керек пе? Әлде жоқ па? Қалай ойлайсыңдар? Yes, you are right. We mustn't climb on the desks. Біз парталарға өрмелемеуіміз керек. We do our homework. Homework үй жұмысы. What do you think? Must or mustn't? Yes, you are right. Must. We must do our homework. Біз үй жұмысын орындауымыз қажет. Сонымен оқушылар, бүгін біз must және must модальды етістігін тағы да бір қайталап өттік. Одан кейін біз жаңа сөздерді де бүгін қайталап өттік, иә? Ал енді оқушылар, менімен бірге өлең айтыңыздар. Let's sing with me classroom rules. Follow the classroom rules when you go to school. Follow the classroom rules because that's how to be cool.
stay in your seat and keep your desk neat. Follow the classroom rules, because that's how to be cool. Be there on time and never jump the line. Follow the classroom rules, because that's how to be cool. Okay, the next task, classwork. Exercise 25. You have to choose and complete the sentences. Келесі тапсырма сынып жұмысы. Мына біреуін таңдап, сөйлемдерді аяқтауымызға жет. Ол үшін оқушылар, қазір осы сөздермен танысып аламыз. During the day. My rules of the day. Менің күндізгі, күні бойынғы ережелерім. During the day, күні бойы. At night, түнде. At sunrise, күн шыққан кезде. At sunset, күн батқан кезде. Қазір біз оқушылар осыны дұрыс ретімен сөйлемдерге қойып шығымыз қажет. Мысалы, for example, number one. I get up at sunrise. Біз sunrise алып келіп қойдық мұнда. Мен тұрамын, мен оянамын. Қай кезде? Sunrise күн шыққан кезде. Келесі, екінші сөйлемді оқимыз. I go to school. I go to school. School, мектеп. Қайда барамын? Қай кезде барамын? Күні бойы ма? Күндіз барамыз ба? Түнде барамыз ба? Күн батқан кезде барамыз ба? Осы үшеуінің біреуін таңдап қоясыз. Одан кейін, I have a dinner. Мен кешкі ас ішемін. Мен кешкі ас ішемін. Қай уақытта деп ойлайсыз? Осы үш сөздің біреуін таңдаймыз. Келесі, I go to bed. Мен ұйықтаймын. Мен ұйықтаймын. Қай уақытта ұйықтаймыз? Бүгінгі біздің күні бойы, түнде, күн шыққан кезде, түн батқан кезде, күн батқан кезде деген сөздерді оқушылар дәптерімізге жазып аламыз. Және соған қарап отырып, 25-ші тапсырманы орындаймыз. Your home task. Exercise 9 at page 17. Activity book. Үй тапсырмасы 9-шы жаттығу. Activity book-тан орындаймыз оқушылар. Pupils book оқушы кітабы емес. Жұмыс кітабынан Activity Book-тың 17-ші бетін ашып, 9-ші тапсырманы орындаймыз. Бұл үй тапсырмасы. Look, read and underline. Қара, оқы және астын сызды. Сіздер мына сөйлемдерді толығымен көшіріп аласыңыз дәптеріңізге. Және біз істеуіміз керек пе, немесе істемеуіміз керек пе, соның қайсысы сөйлемге дұрыс келтір, соның астын сызып көрсетеміз. Okay, thank you for your attention. Goodbye.